Бәріне сәлем. Мен тура осы форматта YouTube каналыма екінші рет видео салып тұрмын. Сіздерден тек қолдау күтемін. Ал бүгінгі тақырып қандай сферада болмасын дамудағы ең бірінші қадам. Ол әрине тұрақтылық. Банально естілетін шығар, барлығы тұрақты болу керек, тұрақты жасау керек деп айтады, бірақ соны көп адам қолға алмайды. Адам өз-өзін қамшылауы қиын ғой. Чем біреуге айтқаннан көрі, біреуге айтқан жеңіл, ақыл айту күшті, оңай. Ал өзіңе келгенде өте қиын. Өзіңді қамшылау, өзіңді тұрақты түрде жұмыс жасату, барлығын өзіңе келгенде бір тіреліп қаласың ғой. Бір күн жасайсың, 2 күн жасайсың, 3 күн жасайсың, кейде ары қарай уже шыдамымыз жетпей жатады. Не жасасақ та, бір саудада болсын, блог жүргізуде болсын, жалпы өмірде болсын, арықтауда, салмақ қосуда, немесе бір жай мектепте оқып жүрсек те, 5-ке шығу үшін бізге тұрақты түрде кішкентайдан болсын әрекетті үзбеу керекпіз. Әрекет үзілсе, біздің дамудағы бір жолымыз кеміп қалды деген сөз. Мысалға, лестница болса, лестница 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші жайлеп басамыз ғой. Біз бірден 10-ші, 20-ші тепе-шекке баратын болсақ, бірден артқа құлаймыз. Тура сол сияқты дамуда да тұрақты түрде 1, 2, 3, 4 болып сатыға көтерілу керекпіз. Дәл осыны естен шығармаңыздаршы. Бұл кісі кім, қайдан шықты, неге бізге бұндай тақырыпта әңгіме айтып жатыр деп ойлайтын болсаңыздар, қысқаша өзімді таныстырып өтейін. Есімім Жұлдыз, 27 жастағы Тараз қаласындағы декреттегі анамын. Бірақ мен декретте отырсам да өзімді ешқашан тастап жібермеймін. Тем более мен ерекше қызы бар анамын. 2 қызым бар, үлкені 5 жаста, ерекше қыз, ДЦП диагнозы қойылған. Сол қызыммен жүріп, мен өзімді қамшылап келе жатырмын. 5 жыл, 6-шы жылға кетіп бара жатыр. Мүлдем бір күнде мен өзімді тастай салған емеспін. Әрдайым даму жолындамын. Менің хоббиім негізі блог жүргізу. Инстаграм парақшамда астына, төменге астына қалдырып кетем, кіріп, жазылып, қарап жүрсеңіздер болады. Жалпы блог жүргізуді жеңіл түрде үйретем, ештеңені қиындатпай, сылтау айтпай жасағанды жақсы көрем. Сол блог жүргізуде мысалға сіздерге тұрақты болғанымды айтқым келіп тұрды. Мен мысалға бастапқы бір 19-шы, 20-шы жылдары блог жүргізу сол кездерде сәл енді қарқындап, жақсылап дамып келе жатты ғой. Бірақтан барлығынғы сияқты менің де блогым чисто галерея сияқты тұратын. Тойға, жиынға барған кезде бір сыланып, әдеміленіп, әдемі көйлегіңді киіп барған кезде суретке, видеоға түсіп, сол кезде ғана салатынмын. Карантин басталған кезде уже елдердің бәрі сол блогты табысқа айналдырып бастады ғой. Вот сол кезде менде қызығушылық арта бастады. Неге жасап көрмеске, байқап көрейін деп, бірақтан бірден бола қойған жоқ. Әр салада өзімді көрдім. Біресе сетевой маркетингтен, визуал жасау жағы, SMM жағы, сату жағы, перепродажа курс, неше түрлі жақта, Wildberries курсы барлықтарыңызға мәлім шығар оның барлығы. Соның барлығынан жасап, өткенмін, жасадым, бірінен табыс таптым, бірінен табыс таппадым. Бірақтан мына жерге мысалға местерге қалдырып кетейін, тұрақты болдым ғой. Хотя енді ортасында бір салмай қалған кездерім болса да, мүлдем 2 ай, 4-5 айлап жоғалып кеткен кездерім болмаған менің. Тұрақты контентімді жасай бердім. Ол арты неге апаратынын білмесем де, бұл не үшін жасап жатқанымды білмесем де, жай хобби ретінде. Маған блог жүргізу ұнайды. Хобби. Мен ертең жақсы бір блогер болып кетіп, просто рекламадан ақша табатын шығармын, солай өмірімді өзім өзгертетін шығармын, жағдайымды жақсартатын шығармын деген ниетпен жасап, қазір мүлдем соңғы 2 жылда мүлдем менің ойым, көзқарасым өзгеріп, қазір осы блог жүргізуді үйретіп, контент-мейкер, рилс-мейкер, мобилография жағына ауысқан болатынмын. Сол айтар едім, менің қазір уже маған деген сұраныс көп, менен кеңес сұрайтындар көбейіп, даму жолында сұрайтын жандар көбейіп жатыр. Оның себебі осы тұрақтылығымның арқасында деп айтар едім.
мен тұрақты болмасам, контентімді тұрақты жүргізбесем, мысалға менде YouTube каналымда, осы каналымда бар. Бұл каналымды негізі влог форматында бастағанмын, ал қазір уже кішкене форматын өзгерткім келіп жатыр. Арасында бәлкім влог форматтарын да салып тұратын шығармын. Жалпы осы видеоларды түсірудегі мақсатымда елдерге пайдалы болу, сәл бір ғана елдерге пайдам тиіп, бір түртіп жіберетіндей, оларды оятатындай бір мотивация беретін болсам, мен әрине ол үшін қуаныштымын. Шынымен тұрақтылықтың артында да бір қиындықтар болуы мүмкін. Мен хотя балам ауырып жатса да, өзім ауырып жатсам да, бір кринж оқиғалар болып жатса да, отбасылық жағдайлар болып жатса да, мүлдем үлгере алмайтын жағдайлар болып жатса да, блогымды тастамауға тырысам. Ешқандай сылтау айтпауға тырысам, қиындатпауға тырысам. Потому что ол менің өмірім, сүріп жатқан өмірімді тек осы блогқа, осы әлеуметтік желілерге салам. Сол арқылы менде мысалға өзімді де дамытып жатырмын, табысымды тауып жатырмын, басқаларға да көмек беріп жатырмын. Кәдімгі өзіміз білетін тасқа тамшы күнделікті тұрақты түрде тама берсе, ол тасты да жарады. Әйтеуір бір күні ол тасты да жарады. Сол сияқты тұрақтылықтың артында өте мынадай бір сюрприз сыйлық тұр ғой. Тек қана қандай салада болсын, ондай разницасы жоқ. Сіз товар сатасыз ба, сіз жоқ осылай блог жүргізесіз ба, жоқ мектепте қызыл дипломға универде бітіргіңіз келе ма, НТ-дан жақсы балл алғыңыз келе ма, жоқ жұмысыңызда жоғарылағыңыз келе ма, қандай салада болмасын, қандай жағдайда болмасын, бір қадамыңызды тоқтатпаңызшы, күнделікті хотя бы 10 минут, 20 минут, 1 сағат, 2 сағат бөліңізші, ол әлбетте сізге нәтижесін береді. Ал менің бүгінгі сіздерге арналған подкастымда осылай қысқа да нұсқа етіп аяқтайын. Келесі жолы қандай тақырыптарда менен осындай подкасттар шыққанын қалайсыздар? Төменге комментарийге жазып, лайк басып, қолдап кетіңіздер және парақшама тіркеліп алыңыздар. Сау болыңыздар.